Жылту маусымына дайындық және екібасы жылу электр орталығының жағдайы қазіргі уақытта басшылық тарапынан ерекше назар аударуды қажет ететін ең маңызды мәселе. Сондықтан облыс әкімі Әбілқайыр Сқақов екібасызға жаңа басшы Аян Бейсекин тағайындала салысымен жылу электр орталығына барып энергетиктермен маңызды жиын өткізді. Жиын барысында станцияда жөндеу жұмыстары жүріп жатқандығы, бірақ кестеден 13-15% кешігетіндігі мәлім болды. Все равно не нужно переносить основную нагрузку. Бәрібірде жөндеу жұмыстарын суық күндерге дейін созудың керегі жоқ. Сондықтан мен сіздерге барлық жердегідей жаздың жылы күндерін қолдануды ұсынамын. Жаз болса бітті, сіздерде кестеден кешігу бар. Сіздер енді бұны қалай шегересіздер? Маған антидағдарыс жоспары керек. Сіздердің алдарыңызға осындай тапсырма қойып отырмын. Облыс әкімі Павлодар энергия акционерлік қоғамына екібасыздық жылушыларға әдістемелік және тәжірибелік тұрғыдан көмектесуді, ал зауыт басшыларына жылумен қамтамасыз ету мерзімін өздері атауды ұсынды. Осыдан кейін энергетика министрлігінің комиссиясы нысанды қайта тексереді. Орталық Азия электроэнергетикалық корпорациясы басшылығы жылу беру маусымына дайындық жұмыстары дер кезінде аяқталып, қалыпты жағдайда өтетініне кепілдік берді. В то же время руководству города необходимо обеспечить. Осы орайда қала басшылығы тұрғын үйлердің жылу маусымына дайындығын қамтамасыз ету керек. Әсіресе соңғы кездері жылу қысымы төмен үйлерді қадағалауды тапсырамын. Осы мақсатта пәтер иелерінің кооперативімен, меншік иелерінің бірлестіктерімен қарқынды жұмыс жүргізу керек. Сондай-ақ кең көлемдегі жұмыстарды әлеуметтік нысандармен өткізуді тапсырамын. Ешкім және ешқашан қаланы жылусыз қалдыруға жол берілмейді. Ол үшін біздің қолымызда керекті ресурстардың барлығы бар. Облыс әкімі екібасы жылу энергия орталығының даму проблемаларына жеке тоқталды. Оның ақпараты бойынша 5 бу қазандығы тиімді және үнемді жұмыс істемейді. Мәселені шешу үшін жаңа турбинаны салуға жет. Наша позиция. Біздің позициямыз тарифтің өсуі емес. Біздің мақсатымыз бұл емес. Мәселе кешенді. Мен осымен үшінші мәрте қайталап отырмын. Бұл өте қиын және көп деңгейлі процесс. Егер бұл жұмыстарда бір ғана қателік жіберетін болсақ, бұл жылу жүйесінің сапалы жұмыс істеуіне кесірін тигізеді. Сондықтан тариф бұл жерде ештеңеде шешпейтін анық. Облыс әкімі тиісті комиссия құруға және техникалық аудит жүргізуге бастама жасайтынын хабарлады және нәтижелер бірлесіп зерттеледі деді облыс басшысы.